Енді байланыс операторлары мен кабелді теледидарларда қолданылатын осы заманғы шыны талшықты өнімдер өз елімізде шығарылатын болады. Алматыдағы инновациялық технологиялар паркінде Альфа Нетворк деп аталатын жаңа кәсіпорын ашылды. Жаңа нысан елдегі индустриалды инновациялық белсенділікті жоғарылату мақсатында бой көтерді. Жарты жыл ішінде салынған зауыт жұмысымен Әсем Изатқызы танысып қайтты. Жаңа зауыт жаңа мүмкіндіктерге жол ашты. Ғаламтор, телефон мен ақпарат құралдарында мысты желілер қолданып келген байланыс операторлары бүгіннен бастап заман талабына оптикалық жабдықтарды тұтынады. Жаңа өнімнің басты ерекшелігі шыны талшықтық желілер көмегімен жұмыс жеделдей түседі. Мұнымен қоса 40 градус суыққа, 80 градус ыстыққа төзімді желілер өртке де төзімді. Бұл зауытта шығаратын өндіріс негізі байланыс саласында, интернет телекоммуникация саласында пайдаланады. Бұл күрделі, керек. Зауытта құралдар оң скорейдіне келінген. Бүгінде мұндай заманауи спитерлер мен талшықты желілер тек Тайвань мен оңтүстік Кореяда ғана шығарылады. Ал қазақ елі үшінші болып іске асырды. Бір айдың ішінде кәсіпорын өнімдері Қазақстан нарығына шығарылады. Одан соң желілерді тымыды елдеріне экспорттау көзделіп отыр. Қазіргі таңда үдемелі индустриалдық инновациялық бағдарлама іске асыруда. Инновациялық парктің арасында 100-ден астам жаңа компаниялар жұмыс істеп жатыр. Енді бізге бүгін жаңа зауыт ашылды. Зауыттың маңызы өте үлкен. Алтайдың ішінде салынған зауытта қазір екі ауысыммен бас аяғы 50 маман жұмыс істеуде. Олар алдағы уақытта еліміздегі телекоммуникациялық байланыс жүйесін дамытуды мықтап қолға алмақ. Зауыт алдағы 2 жылда оптикалық муфтар мен қорапшалар шығаруды жоспарлап отыр. Ал 2015 жылы шыны талшықты электр кабелін өндірмек. Әсем Изатқызы, Айгерім Мусина, Дәурен Аязбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.